yalnız bolup tüskün ya da yiberligen akşadın artına kaytarular yosıkları. Aytpağa siz öz kabinetinizden ya da mobil kosumşasından tanıs ademinizge akşadı ötürük rekvizitler men yibergen bolsanız, ya da sizin şotka bir yat ademinden akşa tüskün bolsa, bu alde ne etpege kerek eken? Bu körünisti, bu alde tüzeti bolar mı eken? Karyanız iki variantıdan. Birinci variant. Eğer siz bilmey yat ademge bir kesek akşadı yibergen bolsanız, elbette onu artına kaytarmağa bek ağır bolar. Ama bu yosıktı karlemeye kerek boladı. Belki artına kaytarıp da bolar. Birinciley, siz bilmey yibergen akşa aluşuman sülüsünüz. Belki ol adem sizge artına kaytarmağa da bolar. Eğer kaytarğısı kelmese, siz sotka arize yazbağa ihtiyarınız bar. Grajdan kodeksinin keliste, yalnız pan tüskön akşa ol kuş bermey belgisiz bolıp tüskön akşa dep sanaladı. Sonradan sebep siz sotta is yazbağa kereksiniz. Belki sizin akşanızda artına kaytarmağa da bolarlar. Басқа танымаған адамның телефонының номеріне білмей сасып ақша көшіру еткен шақта не етпеге керек екен? Телефон арқалы ақша көшіру елбетте бұл іс тез оқ болатаған зат. Сонадан себеп сіз ақша көшірген адамыңызге тел соғып болған әлді аңлатыңыз. Білмей көшіргенің артында айтыңыз. Егер ақша түскен адам иманлы адамшылығы болған болса, белгі ол сіздің ақшаңызды артына қайтармаға да болар. Басқа картаға я да счетқа білмей ақша көшіруде не етпей керекті бөлді? Біріншілей, тез оқ банкке барып болған әлді аңлатыңыз. Банктың өзінде сұлма дей әлдің қайтып шықпаға керек ақында есіқлар бар. Көбінші әлді банкты көшірулер тез оқ секундамның ішінде етпейдер. Абыр неше сәттін бойында бұл операцияда ұзғарадылар. Емсіз тез оқ банкке келген болсаңыз, белгі олар енді де бұл істі бітірмеген боларлар. Тезлік, ен тезлік сізге ярдашыңыз болар. Егер бәрі есіқларды маға ярдан етпеселер, ақшамды артына қайтармаға басқа есіқ бар ма екен? Бұл әлді елбетте сізге бір жол. Ол сұтқа бір жолы болады. Аңлама керек, сұтқа бару ол шықтажылық, көлем заман дөйу, баленше кере екі ортада жүру болады. Қарияңыз екінші варианты да, әлді де. Сізің шотқа басқа адамнан білмей ақша түскен. Бұл әлде сіз заманыңызды, күшіңізді ібермеге керек тұлсыз. Түскен ақшады артына іберер үшін онда сізің шүшіңіз жоқты да, ама аңлама керек. Сізді сұтқа шақырма бөляқлар. Сонадан себеп білмей сізге түскен ақшады артына иесіне қайтарсаңыз, ол тура жолды белгілі. Ем адамшылығыңызды да көрсетерсіз. Бірер жолда алсудырлықпен қарлитаған адамдар сізге SMS беріп тұрмаға болаяқлылар. Бір кесек ақша мен білмей саға ібергенін, болаяқ болса соны артына ібер деп жазадылар. Сол әлде сіз бек тешкерулі қараңыз. Сіздің шотқа ақша толулар етілгенім, яде етілмеген екенім. Белгі түскен ақша сіздің өзіңіздікі болар. Айтпаға бір жолдасыңыз ерте-ерте заманда алған ақшасын сөле қайтармаға үлгіреді. Яде айтпаға тұрақ коммуналық хайжайсада басынан санаулар еткен шақта бір кесек ақшады сізге артына қайтармаға үлгіреділер. Сонадан себеп әрдайымда түскен ақшады кім ем зат үшін түскен ақында дайым біліп ем қарап тұрмаға сіз тиісісіңіз. Тамамлай келіп айтпаға болады. Әрдайымда телефон арқалы ақша көшірулер еткен шақта бәрі реквизитлерді тура языңыз, асықпай ем тешкерулі қараңыз. Бұл істі сіз толысынша етсеңіз, банк арасында сізде ораулар болмас деп білеміз.